Қарасай ауданына қарасты бірнеше ауыл мен саяжай тұрғындары 10 күннен бері ауыз сусыз отыр. Тұрғындардың айтуынша, су проблемасы 12 қаңтарда басталған. Ал жергілікті билік елді мекендерге су жіберетін құбырдың бір бөлігі аязды күнде қатып қалғанын айтады. Бұл мәселе алдағы күндері түбегейлі жоямыз деп отыр. Толықтырып, тілшіміз Әмина Құдайберген тарқатсын. Қақаған қыста ауыз сусыз қалған Қарасайға қарасты бірнеше ауыл тұрғындары шарасыздықтан тас жолды жабуға мәжбір болған. Наразы топтың айтуынша осылайша жиылған жұртшылық облыс басшылығы назарын аудармақ болыпты. Өйткені 10 күннен бері ауыз сусыз қалғандар қарды ерітіп, тұрмыстық жағдайға пайдаланып отырғандарын айтады. Әбден қажыған жұрт су мәселесін шешіп беруді талап етті. Куда мы только не звонили, куда мы только не писали, звонишь МЧС, трубку не берут, звонишь в милицию, милиция говорит, звоните туда, звонишь Акиму, Аким поначалу брал трубку, потом Аким просто перестал брать трубку. Вот сегодня мы уже просто собрали, уже перекрыли. Один день дают воду, и все. На следующий день мы опять какая-нибудь авария у них, прорыв, еще что-то. И вот так вот мы сидим. Раз в неделю у нас воду, если дадут, это прям прекрасно, хорошо. С 12 на 13 число января. Қаңтаргуны, 13-ші ауған күні жоғары жақтан келетін су құбырларының қатуына байланысты. Ең бірінші сол кезде басталды, сулар қатып, ауылға ауыз су жеткізілмей қалды. Ол кезде өзі ауданның әкімшілігінің жұмысымен ол су сол кезге беріліп, одан кейін ауа райының күрт суытуына байланысты 14-мен 15-ні ауған күндері қайтадан қатып қалды. Ерітіп жатыр, одан кейін ыстық суды котельниден су тасып, ыстық сумен шайып жатыр. Енді бүгінгі кешке дейін, түнге дейін іске қосуға тырысамыз ғой. Мұндағы су желісінің жалпы ұзындығы 9,5 шақырым. Соңғы күндері ауа температурасының төмендеуінен темір құмырдың 1,5 шақырымы қатып қалыпты. Айта кетерлігі, ауыз су елді мекендерге Ақсай су ұңғымасынан келеді. Оны күтіп ұстау және техникалық қызмет көрсетуіне Таусамалы қызмет жеке серіктестігі жауапты. Қазіргі уақытта магистральдық желілерді қалпына келтіру жұмыстарымен 30-дан астам маман айналысып жатыр. Осында жағдай болмас үшін бізде қазір ауданда мынау жаңа тұрмыстың су жүйесін жөндеу бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Жағдайдың бәрін түбегейлі шешу үшін біз қазір 2023 жылы мынау үш резервуар не скважина қазамыз, 1,5 кубтық қасында резервуар болады. 2023 жылдың аяғында сол жоба бітеді. Сол біткеннен кейін бұл ауылдың мәселелерін бәрі толық шешілетін болады. Қазіргі уақытта мамандар еріту жұмыстарын жүргізуде. Жауаптылардың айтуынша, құбырдың суы ерітілмеген 90 метрлік бөлігі қалды. Әмина Құдайберген, Жандос Назарбаев, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы.